Бисмиллахиррахманиррахим. Аға, сізді біраз адамдар түсінбей жатыр. Бұл адам не айтып отыр? Қайдағы Иса пайғамбар жерге, қазақ жерінде қайдан жерленсін? Бұл адам негізі білімді қайдан алып отыр дейді? Осы анықтап кетсеңіз аға. Бұл жағынан, бір жағынан қарағанда егерде қазіргі осы менің айтып атқан, жазылып атқан соның бәрі мынау әсіресе мынау 40-қа толмаған жастар түсініп атса, әйелдер оның бәрі осының бәрі сезініп атса, онда мен ойларымды, мен істеген істерім бәрі бекер деп. Себебі не, ол Алла Тағала Құдай тануға, құдайшылдыққа, мынау сол бұрынғы саналық деңгейге, оны бұрынғы замандардың өзінде де барлығы бірдей қазақтардың осындай тақуа, тазалықтың өзі жете бермеген. Сосын егер де осының бәрі түсінікті болатын болса, онда әлемнің бәрі әуле болып кетеді да. Құранның осының бәрін осы жастарға дейін қазір айтып отырған осы мас ақша, соны оқып алып, апшаны түсіне алатын болса, онда болды, әлем жаратылыс, мына қарсылықтың бәрі жойылады, тоқтар еді. Алла Тағала ол кезде ондай жағдай келеді, ол кезде ол оны не дейді, қиямет қайым дейді. Яғни сол кезде қиямет қайымда барлық жаратылысты өзгертеді де қайттан басынан бастайды. Соны Мұхаммед пайғамбарымыз айтқан, адамдар негізі күнәдан жаратылады деген. Егер де сонда сахабалар сұраққан, егер де бәрі күнәсіз болып, олса қалай болады деген, ол кезде бәрін жояды да қайттан басынан бастап жаратады деген. Міне сол күннің өзі қиямет қайым деген ғой. Сондықтан қазір ол мынау әр нәрсені енді сонда бұл қазір мынандай ғой. Қазір біз мысалы мектептің оқушылары сол мынау институттағы бүкіл нәрсенің бәрін түсінетін болса, мектепті физиканы оқып алды да, ол метафизиканың бәрін түсінетін болса, онда бізге институттың кезіне, бізге профессордың кезіне деңгейдің болсын керегін дейді адамның. Өзі қарап отырсаң, мен сол мектептің өзінде де қарап отырсаң, дейін ғой, бірінші класс, екінші класс, осылардың бәрі немен байланысты? Ол класс деп айтамыз ба? Ол ақылдың деңгейімен барасы. Сол адам мына білімді меңгеру ішінде, ішінде адамның өзі жаны өсу керек, оны қуаттану керек, оны тазару керек. 10-шы кластың баласы мен 5-шы кластың баласы бәрі бірдей болмайды. Сол сияқты мен 100 жерден қанша бір жерден теңілдіргенмен, мына үлкен мына кезінде білгендерменен мына одан төменде тұрған мына жігіт 50 жасында олар ол тең болу мүмкін емес. Бұны пайғамбарымызда мынандай хадисімен ескерткен, оны енді қысқаша айтып кетейін жаңа. Әзіреті Али бір жаңа түс көрген ғой, енді бір сондай түс көріп, сол кезде алдымен мына иттің ішінде үріп атқан күшіктерді көрген, ақыр заманның сонда пайғамбарымыз ақыр заманында сол мынау балалар тумай жатып сөйлейді дегенде, анасынан тумай жатып сөйлейді деген сөз, яғни қазір жастарымыздың көрдің бе, өзі туғасы анасына әуелі 40-қа толмаған, анасының сүті кеппеген, анасының сүті аузынан кеппеген, әлі өзінің ділін, өзінің қарсылығын жеңбегендер, олардың бәрі Құраннан, басқадан, тіптен ел білу саясаттан ақыл айтып кетті. Міне осы ақыр заман деген осы ғой, сондықтан оны таңғалуға болмайды. Сонан кейін деген мынау мына жыланға кездескен, жылан таяқпенен айқайласа неған таяғын ұрған, оны мойнын ұрған, сонан жыланның атын айтып зорға құтылған ғой. Сол ақыр заманның әйелдері солай болады деген. Әйелдерге ұрыса алмайсың, ұрыссаң кейін өзіңе жармасады, оны егер де ұратын болсаң, оны мойныңа мініп алады деген да. Осы ақыр заман деген белгі сондай болады деген. Міне осы заманда келді ғой. Қазір мысалы әйелдердің бәрі ешқашан да өзін еркектен төменмін деп ешқашан да ойламайды. Ол бір шамалы айта бастасаң, ол сенің өзіңді үстіңе мінің болады деген. Сол сияқты енді алдында сол тағы бір үйге сасық, үйге бір қабатты үйге кірген, қабатты үйге ішінің бәрі сасық екен, сөйтсе құлап жатқан бір жаңағы неге барса, жаңағы құлап жатқан там дейді, мына моланың басын сол жерде жұпар иіс дейді, сол жерден бәрі демалып ған екен. Анау сасық сонда айтқан, ақыр заманның үйлерінде Құран оқылмайды, ақыр заманның үйлерінде сондай қабат-қабат сарайлар сарады, бірақ іші сасық болады, ал ол жұпар иіс халық сол мына бейіттің басынан іздейді деген ғой олардың. Осы заман сол, ақыр заман деген сол ғой енді, ол да белгі түсті. Сонан енді мынау келе жатса, мына бұлбұл тұр дейді, сайрап отыр, боқ жеп отыр дейді да, бірақ бұл сайрап отыр дейді.
Сосын таң қалған өзі бұл қалай боқ жеп отырады деп. Сонда пайғамбарым айтқан, ақыр заманның сол молдалары сондай болады деген, өзі арам жеп жүріп, қазіргі деп арам жеп жүріп, қазіргі сайрап отыр. Қазіргі біздің молдаларымыз болсын, бәрі мына білімді қауым, мына жалаң бас жалаңаш жүріп, арам жеп жүр ғой енді. Арамның ортасында жүріп, ана ақыл айтқан кезде, ар ұятты айтқан кезде ол енді сол бұл мықты кәдімгі. Бүкіл мына министріміз бар, бүкіл нелердің бәрі айналып жатқанда осы бұл болып кетті міне. Бұл кәдімгі ол берілген бір үнді ғана қайталаушы ғой енді. Сол сияқты енді сөйтіп жүрген кезде әзірет алла алдына бір шал кезіккен дорбасы жерде жатыр екен. Сол дорбасын алып берші балам деген кезде сол аттың үстінен еңкейген аты тізеден кіріп кетті. Сонан дереу түсе қалып несі өзің дорбаны көтере алмай сөйтті. Шана шал өзі алып та басын шайқап таяғының ұшыменен қолындағы дорбаны іліп алып есегінің алдына кіріп кете берген екен. Сонда пайғамбарымыз айтқан сол Рүстем дастан кейін сол болады. Ақырзаман біз қанша бір мықты болайық, күшті болайық, бірақ біз мынау бұрынғы өткен аталарымыздан біз күшті бола алмаймыз дегенде, яғни малдық қуат тұрғысында біз бұрынғы мына Қабанбай батыр, Бөгенбай батыр, мына Қарасай батыр, оның артынан қанша батырлар өткен, қазақ бабамызға дейін негір бар қуатты болған ғой. Оның тіптен кейін адам атамыздың өзінің, қазір мен адам атаның баласын көрдім, мен түрегеліп тұрғанда иығына келмейді екен. Ол бала дейді, бір екі жасар бала ғой. Сол сияқты біз қайраттықтан, мына малықтан, олардан күшті бола алмаймыз. Бірақ бір бізде бір ақ нәрсе бар, бізде енді білім жағынан мықтымыз. Сол білімімізді мақтандық, сол білімімізді қазір кісілікке айналып кетті. Қазір білім білгеннің бәрі әулие болып кетті, білім білгеннің бәрі дана болып кетті. Бірақ ол әулиелікте, даналықта ол басқа жақ деген, ол адамдықпен байланысты екен. Оны Алла тағала өзің сенің өмірді көріп, жасыңа қарай сенің ол өмірге сол Алла тағаланың бұйырған парыздарын орындауына қарай, адамдыққа қарай береді дегенді біз ұмытып қалдық. Міне осыдан осындай жағдайлар пайда болып жатыр. Бұдан енді бірақ мен енді сол кейін тыйым салдық, айтылдық, қаншама айтылып жатыр, болмайды деп жатыр. Енді сонда да қазір боқтап тұр, жағдан алып жатыр ғой. Бұлардың бәрі бір жағынан дұрыс. Себебі неге осылай түсінбейді өткені? Жоқ, олар осылай көмектесіп жатыр. Қайта оларға рахмет айту керек. Мына біздің алдымызға енді өзіңіз келіп жатқан қай қасірет. Қарасаң ананың тұрған тағдырдан жүктелген. Кеше мынау төбе Ақтөбеден келіп отыр, ана бала жасы 33-те, ақыл дамымай қалғанда, ол ақыл неден дамымай қалған? Әке шешесімен арасындағы шешесі мықты, күйеуіне, кәдімгі мен сұрастырсам, күйеуіне кәдімгі бала кезден кәдімгі тырп еткізбейді, бәрі сол шешеміздің несімен жүрдік дейді де, айтқанда бұйрығыменен. Бізде әке деген тек табыс табушы болды үйді қарап. Сөйтіп жүргенде соны көрдің ба, ол рухтың бәрі шектеліп қалған, әке мен ажыратып тастаған баланы, ана бала да ақыл өспей қалған. Міне қарғыс қой енді соны. Соны енді айтып отырмын, енді айналайын бұны қиналатын болсаң, шешесіне аузыңа тас салып ал деп та. Күйеуің саған қанты қара дейтін болса, иә сен қара деп айт. Тек сондай ғана мына бала жазылады. Бұл бала ауру емес, бұл рухани ауру деген. Енді қарасаң ол баладағы жүктерді аудару керек қой. Сондай 33 жастағы енді оны аударғанмен олар оны өздері құрта алмайды, оны үлгере алмайды. Оған тез уақытта жазылу керек. Тез уақыт не үшін? Ол осы жерде біздер қалып жатыр. Біздің маңымызда тұр да. Тұр біздің маңымызда. Солай не қылған. Сосын жаңа біз мені келіп осындай 33 жастағы 20 жастағы балалар боқтайды, ананың ауруы соған ауады. Ана бала жазылады керісінше. Көрдің, өйткені оның ниеті дұрыс қой. Садақа беріп ол ізденіп жүр енді. Сол ақыл жетпесе де ол ана күліп кәдімгі қуанып жүр қамшалғанына. Сол сияқты мына ажырасқан, қай қасіретке түскен осындайлар көп қой. Осылардың бәрін біз оны жағып өлді, ол жанбаса, ол қайтып айналып келеді. Я болмаса ол біреуге жығу керек. Бұл да мынау айналып келгенде мына қара бақсылықтың кер жағы. Бұл жағында біз ешкімді қарғамаймыз, ешкімге дұға жасамаймыз, андай ол Құран немен аудармаймыз. Біз не соны осындай халыққа мына сөздерді айту арқылы бұл да Алла тағаланың хикметі. Жұрт бізді боқтайды, бізді қарғайды, бізді осындай жамандайды. Сол ана біздің маңымызда қарғыстың бәрін алады, лағынеттің бәрін. Келетін сосын олардың басына да осындай жағдай түседі. Басына, баласына ол құдай асықпайды ғой. Өйткені басқа қаралықты тартып алады. Міне 9 түрлі бұзықтық болады. Басқа бәле мына 10 бәленің 9-ы тілден деген. Мінекей олар өздеріне басына тартып алып жатыр. Сондықтан оған ренжуге болмайды. Қайта іштей Яссауимыз айтқан, сені біреу жамандаса онда көңілді бол деген. Шында мен оны іштей көңілденемін, өйткені мен жұмысым сонымен жүріп жатыр да. Ол саған да рахмет. Осындай қылып халықты түртіп, ана жастардың осындай боқтап неше түрлі жасап жатқанын, әсіресе мына Ақтау жолының аққу сұңқарларын жасап жатқанын, бізге қайта осы жұмыстың тез алға басуына
Ол мүмкіндік беріп отыр. Қазір қарасаң, қатым Құран менен кез келген адамға оқып береді, ол садақасын салды, қатым Құранды шығарсаң, анау дереу бір жаңа өзгерістер бола бастайды да. Неге? Өйткені ол Аллаға қадам басты ғой, Құдайға қарай. Құдайға қарай алға бір қадам басқаннан кейін оның жүктерін істеді. Енді жүктерін қазір боқтап, атау жол сықта деп отқандар көп қой. Соларға ауып отыр қазір. Ана ел мүлік қаулып отыр. Ол білмейді, ол жиналып-жиналады да, бір күні барады да, сол жүкті оны келіп ішке енген кезде сол көктемде, апрель айында, сәуір айында жүректерге суықтық енеді деген мінекей. Сол суықтық деген осы нәрсе мінекей. Соны жинастырып жатыр. Осы сынақтың бәрі, қазір болып жатқан ақпараттық майданның бәрі осылай Алла тағала бәріміз тексеріп жатыр. Біз осыдан сынақтан өтіп жатырмыз. Тілімізден біреуіміз соны жинап жатырмыз, біреуіміз сол анау соған шыдап соны өткізіп жатырмыз. Алла тағала бізді сол ниетімізге қарай, біздің сол анау берген аяндарын, берген түстерін орындауымызға қарай, біздің жүгімізді Алла тағала жеңілдетіп отыр. Алла тағала сендердің көп күнәларын кешіріп жібереді деген деген. Сөйте-сөйте біз қазақ халқы тазарып болсақ, сол күнәлардың бәрі енді не істейді? Қазақ жамандайтын мемлекет көп қой енді. Соларға қарай ауады. Орыс қауымы ма, Қытай қауымы ма, ол Құдайдың ісі. Бұлай болып, бұл мемлекеттік деңгейде. Мемлекеттік. Енді сол бұндай жағдай неден пайда болады? Абай атамыз айтқан ғой, қазақтың міне сөз желді қазағым сен де өзелді, қазақтың сөзі ұзын деп. Сол Абай атамыз сол несінде 223 өлеңменен және 45 мына сөзбенен тұрғысында қазақтың мінездерінің бәрін осы ашыққа шығарып кетті мінекей. Бейнелеп кетті. Яғни айтқанда Құранның кітабы. Мінекей Құранның кітабы деген осындай санмен мін. Ең үлкен мына Құранның кітабы ол санидаттер, Яссауи бабамызда тұр. Яғни барлық хикметтердің саны әл бір кітабы табылған жоқ, сол бүкіл әлемдегі қиямет қайымға дейін болатын мына Құранның кітабының мына несі саны Яссауи бабамызда тұр. Үш түрлі кітап бар. Соның біреуі әлі табылған жоқ. Біреуі Түркиядан келді, біреуі өзім табылды. Діл, рух, мына яғни айтқанда жан, мінез, тағдыр мінекей. Үш нәрседен осы тұрады адамның. Өйткені енді сенің мынау тағдырың қызыл. Тағдыр деген өз рухпен байланысты. Мінекей. Енді білім қайдан келді сізге? Енді осы білім енді ол білім қайдан келеді? Білім келушім мен бұны мен де осы жаңа сол анау боқтап жүрген осы білімді қауым бар, түсінбей жатын. Мен де сол топтан содан шықтым ғой. Айналыпмын, мен де шыққан ортам сол ғой. Менің де мінезім сондай болды. Дәл ондай сөз айтпаған менде үлкенге, бірақ әйтеуір менде қарсылық болды. Бұл деген ислам деген дегеніне, оның бәрін бұдыр жатқан бір бұнымен жүру деген мүмкін емес деген ондай менде пікірді. Оның бірте-бірте енді бұның бәрін үлкен хикметпенен Алла тағаланың соны көрсетуімен осындай дәрежеге жетті. Мен оны айтып қазір тауыса алмайсың. Бұл жағдай қандай адамда? Мынау Құранда айтқан кітап беру деген дейді да. Бұны мен Құранды 8 жыл тұрғанымға мына институтқа қалай барады, онан да көп. Таңертең бастаймын Құранды, кешке қараң түсе аяқтаймын, қысы жазы мен 8 жыл жазып жатыр, бұл Құранды біле ма деп жасады. Иә, сол мен 8 жыл оқыдым Құранды. Құранды қазір қазақшасын оқыдым. Соны сөйтсем, әр соның ішінен қаншама есептер шығардым. Ол қырғана кейіннен мен бір Құранды бір оқығанның өзінде 2-3 ай оқитын болдым. Енді бұрын бірақ жетінің ішінде 3 күннің ішінде оқитын тұғым, онан бір жеті, онан кейін бір ай сөйтіп кете берді, кете берді. Сіңір анау кейін Құранды мен ана бір аятының өзіне ана ойланып отырып қаламын да, ойлар келеді. Неше түрлі сөйте сөйте оның бәрі сөйтсем, мен ана Құранды оқыған 8 жылдың ішінде менің жаныма жазыла берген. Күнде түс көремін, күнде 5-6 түс қойып көремін. Бірақ ұмытып қаламын тұрғанда. Жазған жазып алып қаламын. Сөйтсем кейіннен барып оны танимын мен. Мен мынаны қайдан білемін деп. Сөйтсе соның бәрі жанға сендердің жандарыңда құпия білім бар ма деп Құранда тұр ғой. Сендердің жандарың сол иман деген не? Ол жанға құпия білім болып жазылады ғой. Шәкәрім атамыздан 40 жыл жинап қан иманым дейді. Иманды сен ақылмен 40 жыл жинайсың. Сонан кейін барып сен иманды толықтырасың. Ал сен қазіргі осы мынау намаз оқи салып 20 жасында 30 жасында мен иманым деген оның бәрі әшін өтірік нәрсе. Енді не Құранның анау тұрған сандарының ол кітабы 6332 аят бар ма? Сол 6332 аяттың деген өзі сол кітап тұрған бәрі. Сүренің бәрі тұрған өзі кітап болып тұрған. Соның бәрі Алланың қасында лахум мазда Құранның негізі кітап Алланың қасында деген осы сан Алланың қасында бүкіл. Санның кітабы әр аяттың ішінің бәрі ол өмір ғұмыр жалғанып тұрған. Соған енеді. Жалпы мынау
сарай бар. Мың бір есік дейді, мың бір түн дейді. Соның біреуі әр адам мысалы, сол біреу өзіне, соның жеке өзінше бөліп сарай салады. Алла мың сарайдың есігін ашу керек. Бұрынғы заманда мына осы ғылым берген сол мың сарай мың ақпараттық жүйе. Маған аманат берген сол мың сарайдың есігін ашасын деген. Енді мен қаншалықты ол сарайдың ішіне жалғандым, сонымен ізбен қазір айыммен жалғанып отыр. Оны Құдай біледі. Бірақ мен өзіме лайықты осы Құраннан ол кілтін алдым. Кілт берілді. Сондықтан енді Құраннан кітап берілген деген ұғым бар да, ол яғни ғылым берілу. Ғылым берілген, Құраннан ғылым берілді ме, оны мен білсе, мысалы, Алла Тағаланың ғылымын кереметімен қоса жүреді. Саған ғылым берілді ме, оны енді саған кереметінде қоса береді да. Яғни сен Құран арқылы Құдайдың рұқсатымен белгілі бір кереметтерге жалғануға мүмкіндік беріледі деген. Қазіргі не отқан бәрі анау мен Құран жаттап алдым, мен сонда онда керемет те жоқ. Онда ғылым да жоқ. Ғылым немен болған? Ғылым деген енді Алланың ол рахметі. Мінекей. Ғылым ол Алланың рахметі. Егер де сенде сол ғылым болса, сенде Алланың рахметі болу керек. Яғни сен арқылы кез келген пенде ниеттенген сол Алланың рахметіне жалғануға мүмкіндік болады. Яғни пайғамбарының шапағатына. Мінекей. Ал мен пайғамбарымнан кездестім, соған ұқсатан азанның кілтін алдым. Тағы тағы осындай кілттер бар, енді оның бәрін болашақ не? Енді ғылым деген не? Ол қазір, қазір айтады, біз осы уақытқа дейін енді біз жаңағы Құранда айтқан ғой, сопылар мен ғалымдар деген. Құранды қорғаса етті деген. Міне, яғни сопылар мен ғалымдар Құранды қорғаса етті деген де. Құранды қорғау керек та, Құранның қадірін арттыру керек, қорғау керек. Құрандың қазіргі кез келгеннің қолында ойыншық қылуға жол бермеу керек. Сопылық туралы сұрақтар көп туып жатыр. Иә, ол сопылық туралы, енді сопылық дегенді қазір айтады да, ой, намаз оқып, осындай бір өзінше бөлектеніп, анау ел кезіп кету жоқ, ол бұл кезінде солай қып зерттеген шығар. Қазіргі заманның сопылығы, қазір біздің осы қоғамдағы қаншама осы білім көздері бар. Мейлі математика, физика, мынау осыдан, мейлі мынау компьютерін тең, мейлі мынау ракета жасау болсын, машина жасау болсын. Осыларға мінекей ғылым деген ол осы заманға сай жаңалық алып келу. Бұның енді ғылыммен адамзатқа беріліп қана инновация дейді. Иә, инновация, иә. Енді соның кереметін, қазір сол кереметін, оның кереметі біліммен не қылады. Ана білімді меңгерген адамдардың бәрі ол кереметке ие белгілі бір. Көрдің ба? Неше түрлі машина шығарады, роботтарды құрастырып шығарып жатыр, адамды емдейтін деп отырған. Осылардың бәрі оның кереметі. Бірақ онда ғылым жоқ. Бұл кереметі білім арқылы. Ғылым немен байланысты? Ғылым деген не сонда? А мінекей, ол ғылым деген ол біз түсінбейтін хикметті біліммен байланысты. Хикметті біліммен. Сол екеуінің басын қосу керек, мінекей. Яғни сол мына неменен кереметпенен ғылымның басын қосу біз Алла Тағала осы сопыларға, ғалымдарға берген. Яғни Құранның жаңадан тынысын ашу. Құранның керемет. Яғни Құран арқылы кез келген нәрсеге әсер беруге болады. Яғни қазір оны қосы сол кереметпен орындап жатқан нәрселерді бұл техникамен, мысалы медицина техника орындамады, соны енді ғылым арқылы көрсетуге керек та. Яғни ғылым арқылы сенің мысалы бауырың ауырды, жүрегің ауырды, оны дәрі дәрмекпен медицина бар емделіп жатсың ғой. Соған ешқандай дәрі дәрмексіз ғылым арқылы емделуге болады. Яғни Құранның ғылым арқылы. Ол неге? Ол белгілі Құранның ғылымы даналық берген адамдарға ғана беріледі. Сопыларға. Сопылар енді олар осы Құранның кереметін көреді. Енді оның дәлелі бар ғой қазір. Құран қатыменен кез келген мысалы, мейлі ол Маңғыстауда болсын, ол тіптен Түркияда болсын, Құран қатымен жеті атасына Құран қатымын оқып, соған Құдайдан шипа сұрап беруге болады. Міне, шипа жалғанады. Қазір біз дәлелдеп отырмыз ғой. Ол бар. Енді оны біз енді дәлелдейік осыны, мына ауа райына әсерін дәлелдейік. Басқа нәрселерге әсерін дәлелдейтсек, оған бізге қазір оған ешкім жол беріп жатқан жоқ. Тексеріп жатқан жоқ. Енді осындай жаңа осыдан 10 жылдан бері мен айтып келе жатырмын ғой, қаншама нәрселер осындай ақпарат бар, осындай ғылым берілді, қазаққа берілген оның сызықтық бейнелерін беріп жатыр дегенге. Қазаққа бергелі сіз арқылы берілді. Иә, сол берілді ғой, соны айтсам, сен түсігізді енді оған ешкім сенбейді. Мен оны сызық, иә, мазақ қылады, мен соны сызық берген жасырып, өйткені бұл нәрсе қазір христиандарда, мына басқа еуропалықта, мына американдықтарда бар да. Мен осы уақытта мен жасырып келдім. Оны шығаруға болмайтын болды да. Енді қазір осындай бір әңгіме басталып осыған шыққаны кейін күні. Жүрек деген, біз жүрек туралы не білеміз мысалы? Біз медицина біліммен
жүректі ол ауыстыруға болады. Мен өз клапандары, клапандары бар, анау дейді да, ол бірақ ол болмай, жүрек деген әйелдің жүрегі бөлек болады, еркектің жүрегі бөлек болады деген мен соған, ол маған соны хабар келді ғой Құдайдан. Әйелдің жүрегі бөлек, еркектің жүрегі бөлек. Енді жүрек деген өз үш түрлі болады деп.